Бүгін Түркістан облысы әкімінің орынбасары Ертай Алтаев зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Басқосу жиынына өңірдегі бір топ зиялы қауым өкілдерімен мәдениет спорт саласында жүрген белсенділер қатысты. Ондағы мақсат облыстың идеологиялық саласындағы дамыту жолын талқылау. Кездесу барысында Ертай Кенжебекұлы индустриялық тұрғыдан ғана емес, рухани жағынан да қатар дамуымыз керек екенін айтып, жиналғандарды бірлесе жұмыс істеуге шақырды. Жиынға қатысушылар Түркістан қаласын әлемдік деңгейдегі тарихи мәдени орталық ретінде дамытып, рухани әлеуетін ілгерілету жайлы ой-пікірлерін ортаға салды. Ақсақалдар әкім орынбасарының жаңа қызметіне табыс тілеп, елге қызмет жолында аянбай еңбек еткен Өзбекәлі Жәнібековтің талай игі ісін үлгі етті. Түркістан дейтін 2 миллион халқы бар. Елге әкімдің орынбасары болып келіп отсын. Бір адамға көп нәрсе байланысты болады. Мысалы, Өзбекәлі Жәнібеков деген болған, президент болған жоқ ол, бірінші хатшы болған жоқ. Министрдің орынбасары. Өңкей орынбасары менен өмір сүрді. Бірақ ол кісі тарихта қалды. Қалай қалды? Қазақ үшін. Қазақтың ата-бабасына қалған дәстүрі, қазақи тәрбие, бабамыздан қалған жол, осы мәселені түгел зерттеп, зерделеп, артындағы ұрпаққа ештеңесін төкпей, шашпай қалдырды.